мен бірінші рет естіп тұрмын. Қатты жақсы. Шын кетті. Бәріңе сәлем. Біз Аянат тобының мүшелері Шынар және Ақбота. Біз тыңда бағдарламасындамыз және де біз бастаймыз. Зейн Малик. Ха, я обожаю его капелку. Песню я не помню. Капец, какой офигенный. Он мне очень сильно нравится. Ну вот, нравится. Минди, он гандерный. Дай им брак. Была на тендамаган. Очень красивый. Да, очень красивый. Да. Им бы стать им же гита. Да, это самое. Самое главное. Ну, найду маган. Мархаба себе. Унайдым маған, сұрласқан айды. Мархаба Сәби Қазақстан эстрадасында өте бір ерекше жан, үлгі тұтарлық тұлға десек те болады ол кісіні. Біздің эстрадаға ерекше стиль әкелді деп те айтуға болады. Ботаның айтқан сөздеріне келісемін. Маң қатты ұнайды оның да. Басқалары кәдімгі. Everyone knows all about my life. Бірінші рет естіп тұрмын. Реально, бірінші рет естіп тұрмын. Джастин. Джастин Тимберлейк. Нет, на өлеңде естігем мен. Что-то басшағы таныс емес болды да. Орта жақтарын естігем мен. Да, басын естімеген. Тоже красавчик. Күшті әнші маған ұнайды қатты. Шынымен де. Өзіндік бір стилі бар. Ерекше. Да. Ну, бұрыннан келе жатқан кісі ғой. Да, әнші. Отец, ну ты видел? Видел? Чукетта! Айтон! Айтон! Ну ты не один, да? Чукетта! Чукетта! Айкон деген топ. Топ. Я YG-дің қол астындағы группа YG. Blackpink пәрі бір компанияда. Да. Өте талант жігіттер, да. Чукетта! Чукетта! Почему опять все похоже на сон? А, это... Вот он! А, нет? Нет? Это нет? Ханна? Я не знаю. Я не слушаю ее. Ну, в смысле, я знаю про нее, там, типа... А ты есть Тимблай, а так? Мимок с Анбульмитиким. Алау тобы, кімді ама? Ой, кешім сұрайым. Қандай некен білмейм, соңғы шыққан әндері. Бұл әндерін бір рет қана естідім. Атта, бұлай тыңдамайым ол кісілерді, ол топты. Бірақ бұрындары тыңдағам, тыңда деген әнімен. Ну, бұлай білем алау тобын, ну, бұлай жай. Қалай еді? Стильдер вообще өзгеркетті соңғы несінде мен байқығанда, иә. Басында бұлай, да, патриот болып, да, солай түскен, одан кейін что-то. Черный умеет блестеть, черным забито кистей, черный рэч по Москве. Бірінші десіп тұрмын. Ой, ну кім? Чөті дауыс таныс. А, дауысы таныс, бірақ атын білмедім. А, да! Все, кешім сұрайын. Ладно, прощаю! Аты қына жүрін өтін шөті. Со жаңа мой браттан секірді ғана білем. Да, тұр самай. Ну что мы решаем теперь? И твой ответ положительный. Ой! Мен білем бұл әнді. Ламбада зима. Что? Ламбада зима. Ничего не понимаю. Бұл әнді естіген, бірақ әншіні білмедім. Мен білмеймін точно. Блин, как же Темникова? Да. Да, да, все, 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 да. Да, вспомнила. Но она мне тоже нравится. Очень там голос красивый у нее. У тебя әдемі ән, мен бірге тұратын қыздарым күнде тыңдайды, бірақ атын сұрап, былай іздемеппін. Мен бір өлеңін ғана тыңдағанмын. Тем более оны кафеде, басқа бір жерлерде отырғанда ғана. И прям қатты білмеймін. Ну, жоқ, что-то есімде жоқ. Алданба басқаға. О, мәңгі! Арамыздағы қателік. Бәрін өшір. Сексердерді көшір. Қандай не еді? Қасымда бол. А, да, Мунлайт тобы. Қасымда бол. Жүрегіңді тыңда, сында.
көп алда сонда қасында болшы. Өте күшті топ, қатты ұнайды. Менің Қазақстан эстрадасында ең сүйікті топым десем де болады. Мұнлай өте керемет әншілер. Еще біздің музыкальный продюсеріміз десек те болады. Ішінде Еркехан деген бала бар. Бізге ән жазып берді осы жақында Миулай әнін. Қатты ұнайды әндерге. Абсолютно напрасно. Ведь мне глубоко. Кім? Кыштан. Имя любимое. Солистка, оно время и стекло дага кыз только атын білмеймін. Как же вы звали? Кто с ней, да? Вот. Нет, я знаю, но я забыла. Я не знаю. Бірінші рет тыңдап тұрмын. Классная песня. Классная песня. Ән прикольный, бірақ мен бұны бірінші рет естіп тұрмын. Бірақ солистерін білемін, әрине. Мен бірінші рет естіп тұрмын. Ескі сияқты там. Топтың атында бірінші тестім. Ескі әншілер, ескі группа. Вроде бы как-то там, не знаю, про нет, ну, что такое, но в общем не знаю. Есімде жоқ. Что-то знакомости. Найден Шпиль. Голос знакомый просто, да. Даусын таңдық, бірақ тректі бірінші тестіп тұрмын. Ол кісілерін, әншілерін әндерін тыңдаймын былай, бірақ мына тректі тоже бірінші рет тыңдап тұрмын. Жастар арасында өте танымал. Где-то бір жылдар бұрын или екі жыл бұрын ба, кәдімгідей қатты танымал болған, бірақ қазір енді біраз басылды. Шпухана мына қасы. Да что ты, черт побери, такое несешь? Ута, папа, ута. Как же вы звали? Стромео? Несколько песен есть, да, я знаю. Капец, офигенно. Жоқ бұл құла. Мен бірінші десіп тұрмын. Жоқ, күшті әнші негізі. Тоже бір жылдары кәдімгі танымал болған, сосын басылып кетті. Алон. Все. Естігем. Все, да. Биг бэнг. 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 Сидим, сидим, шипа, и ай, лайк. Бэнг. Кореяда танымал. Король десекте болады бұл топты. Әлемге танымал топ. Өз заманда бұлар өте жарған топтар десекте болады. Бэнг. За грани знаю, что ты. Дауысы танысы. Бұл әнді бір рет тыңдадым, ау деймін. Таныс, бірақ атын қандай екенімді. Бірінші рет естіп тұрмын. Өлеңдері күшті негізі, да. Бірақ ана осы өлең тыңдаған. Ұнайды негізі, күшті әнші. Ой! Старый визион, мен молодости там расслабжу. Бұл әнді білеміз, иә. Бірақ қалай, кім айтады? Горелс? Білмейді кем. Да, мы росли на этой музыке, можно сказать, типа каждый раз, типа, тундапсом. Мини-сидом, где-то, да. Несколько раз, много раз очень даже. Я не хочу себя терять. Каша храм сходу. Да, Квин, я знаю. Сразу, типа, голос у нее капец какой знакомый. Очень такой красивый голос. Мне она капец как нравится. Бұл кісі туралы мен бүгін білдім, есімде болады. Ол кісін тыңдамайды екен. Дауысы әдемі. МЗ. Офигенно тоже. Екеу прям күшті жарысады. Кей-поп қосыңыздар, пожалуйста. No, God! Кей-поп. No, God, please, no! No! Смит. Лю-лю-лю, как там его? Жоқ, мен дауысынан таңдым. Ньютон тобындағы Смит. Бірақ әнін атын білмедім. Лю-лю-лю емес ба? Да, бәсе. Ньютон тобын былай мен тыңдаймын. Олардың әндерін Шимайла, Ауа, Алысқа. Иә, әндері өте күшті, да. Клиптері де былай. Жанымсыл еще бар. Да. Жанымсыл. Смит. Хороший пацан. Да. Урал. Точнее, Урал. Біздің группада тоже бір қыз бар Оралдан. Ақгүл. Екеуін ұқсатам. Екеуін бір ұқсастықтар бар. Өте талантты жігіт. Ой, кім ғой? The Kitchen Songs. Да, тәп-тәтсін. Я өлінгі. Өлінгі, Өлінгі бай күшті. Гаку каналынан естігем тоже. Клипінде қызбен мысық болады. Да, мысық болады. Жеңіл ән тоже, да. Өте әдемі ән. Вась! Я первый.
Кей-поптағы қыздардан құрылған топ. Енді барлығы біледі ғой. Иә, Twice тобы, бірақ бұл әнді естімеппін, бірақ қалған әндерін бәрін білемін. Новый уровень емес пе? Иә, жаңа әні. А, білемін. Жоқ, құма, жоқ. Әлі? Шейкер. Әндері тек кішкентай қыздар арасында танымал десек те болады бұл әндерді. Бізге бағдарлама өте қатты ұнады. Және де біз келесі эстафета десек те болады. Келесі бағдарламаға MG және де The Queen қонаққа шақырғымыз келеді. Рахмет, сөйлеп. Да, сіздерге де рахмет.